Қайырлы кеш, қадірменді көрермен қауым, Көкше арнасында сазды сәлем, Бурабай әндері құттықтау бағдарламасы. Сіздердің шын жүректен шыққан ақжарма тілектеріңізді жеткізетін мен Балауса Жақсыбай. Біздің сазды бағдарлама арқылы бүгінгі мерейлі мереке иелерін құттықтап, жандарыңызға, жақын жандарға жылы лебіздеріңізді жолдауларыңызға болады. Сондықтан да осындай керемет мүмкіндікті пайдалануға асығыңыздар. Біздің мекенжайымыз Мақтай Сағдиев көшесі 19-ші үй. Біз сіздердің жылы құттықтауларыңыз бен жағымды жаңалықтарыңыздың жаршысы болуға қашанда дайынбыз. Жақындарыңызды біздің бағдарламамен бірге қуантыңыз. Тілегім көп сізге айтар тек жақсылық. Жақсы тілек айтыла берер баршылық. Туған күнде шаттанып бір қуанышқа жасап қалып жасарыңыз. Бір жасқа дей отыра бүгінгі барша туған күн иелерін төл мерекелерімен құттықтаймыз. Отбасыларыңыз аман, дендеріңіз сау болсын. Тек қана туған күнде емес, әр күн сайын біз сіздерге шын жүректен әлемнің бар асылын, жақсылығын, қуанышын, байлығын тілейміз. Ақ қанат армандарыңыз биікке самғап, өмірлеріңіздің көгінен орын ала берсін. Шынайы бақыт иесі болуларыңызға тілектеспіз. Ендеше мына бір әсем әуен өздеріңіз үшін арналады, қабыл алыңыздар. Өмір гүлі, дәруі, көңіл нұрым, зарығау, салған әнім, сен менің әлемімсің. Санама, азағымна, ғалама, ғажабымна, ертегі, ертеңіңе, жолдаған сәлемімсің. Қасиет кемдейсің, жебе тұғын жаратқа емдейсің. Жүрегім жанымдайсам, сүрегім қанымдайсам, дұрықсам. Қасиет кемдейсің, алатым демімдейсің, кенішім кенімдейсің, тарықсам жебе тұғым жаратқан емдейсің. Қасиет кемдейсің, жебе тұғын жаратқан емдейсің. Салған әнім, сен менің әлемімсің, ертеңіме жолдаған сәлемімсің. Желе тұғын қасиет кемдейсің, жебе тұғын жаратқан емдейсің.
Дүниеге перзенттің келуі әрбір отбасы үшін үлкен қуаныш. Баланың үңгәләған өні үйдің берекесі мен қуанышын толықтырады. Облыстық перинаталдық орталық мамандарының мәліметіне сүйенетін болсақ, бүгін Көкшетау қаласында екі сәби жарық дүние есігін ашқан екен. Көк аспандағы жұлдыздарға жаңа бір жұлдыз, жердегі адамзат қатарына тағы бір адам қосылды. Өмірге шекесі торсықтай сәби келді. Бейбіт елдің ақ көгершіні болып, дүние есігін ашқан бөбектердің бауы беріп болсын. Ата-анасының ғана емес, бүкіл елінің мақтаныш етер азаматына айналсын. Барша қуаныш иелерін шын жүректен құттықтаймыз және де осынау қуанышты күні сіздерге ұзағынан сүйіндірсін дей отыра әсем ән арнаймыз, қабыл алыңыздар. Жаныңа жалғадым, жанымның көп сырын. Өзіңсің қорғаным, асқар тау ақшыңым. Әкешім саяма, келемін саяма, жаныма нұр. Шексіз ғаламда мен сенің мөлшегің. Әкешім саяма, келемін саяма, жаныма нұр құйып, өсірдің аяла, тегінде бір өзің. Құқтырдың қол бұлған, ғажайып үй барын. Сен маған ең қымбат, өмірді сыйладың. Әкешім саяма, келемін саяма, жаныма нұр құйып, өсірдің әкем барына мен мақтанам.
Еңселі еліміздің болашағы, келбеті келіскен, қайраты толысқан жастардың қолында десек, 55-10 әскери бөлімнің сарбаздары өздерінің ата-аналарына, ет жақындары мен туған туыстарына, жора жолдастарына жалында сәлем жолдай отырып, жақындарын келе жатқан мереке күндерімен құттықтайды. Мен қатарда жауынгер Орынбек Мақсат Рахымбайұлы, Көкшетау қаласы 55-10 әскери бөлімінде отан алдында борышымды өтедім. Шымкент қаласы Қазығұрт ауданында туыс бауырларыма, әке-шешеме сәлем жолдаймын. Дәл осындай ақжарма тілектерге қосыла отырып, бізде сарбаздардың ата-аналарына арнап, әсем ән арнағымыз келіп отыр, қабыл алыңыздар. Телекөрермендер, сазды сәлем бағдарламасы туған туыстарымыз бен жақындарымызды құттықтауға керемет мүмкіндік беретін естеріңізге саламыз. Сондықтан да бізге хабарласуды ұмытпаңыздар. Ақ тілегін арқалаған ағайын, біз сіздерді асыға күтеміз. Әрбір атқан таңдарыңыз бақыт пен берекеге толы болсын деген әдемі тілекпен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Құрметті телекөрермендер, сіздердің ақжарма тілектеріңізге ортақ болған мен Балауса Жақсыбай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.